Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бұл ел мен елші бағдарламасы. Мажарстан біздің елмен туыстас мемлекет. Түбіміз бен тегіміз бір, елдің елшісімен сұхбаттасамыз. Түбі бір, мажарлардың қазақ ұлтымен қатынасы ерекше. Ертеде қазақ таласынан кеткен бауырлас ұлт Еуропада өсіп өнді. Бүгінде Қазақстан мен Мажарстан бір-бірін халықаралық аренада қолдап келе жатқан елдер. Қос мемлекет басшылары әр кезеңдерде бір-біріне ресми және мемлекеттік сапарлар жасады. Оның үстіне Қазақстан Мажарстанның Орта Азиядағы үшінші ірі сауда серіктесі. Сәлеметсіз бе, Тұрсынбек аға? Очень приятно, господин посол. Большое вам спасибо, что, говорится, вы нам уделили внимание, говорится, и дали очень хорошее содержательное интервью. Я вам искренне благодарен за интерес к нашей стране и ко мне. Спасибо вам большое. Спасибо вам тоже. Уважаемый господин посол, большое вам спасибо за то, что вы согласились дать интервью нашему каналу. Құрметті елші, біздің арнамызға сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Мажарстан Шығыс Еуропадағы Қазақстанның негізгі серіктестерінің бірі, біздің стратегиялық партнерымыз. Қысқаша айтқанда, Венгрия біз үшін үлкен маңызға ие мемлекет. Қазақстан мен Мажарстан арасындағы саяси, әлеуметтік, экономикалық қарым-қатынасын қалай бағалар едіңіз? Хотелось бы сейчас, чтобы вы оценили венгерско-казахстанские отношения в экономическом плане, социальном плане, культурном. Насколько вы, говорится, представляете? Салемет Сизбе, благодарю вас за интерес, приветствую ваших зрителей. Ну, вы знаете, я говорю обычно, что между нами... Бізге осындай мүмкіндік бергеніңіз үшін асыл арнасына да алғысымды айтамын. Мен әдетте айтып жүремін, біздің елдеріміздің арасында дипломатиялық қатынастан да терең байланыс бар. Біз келер жылы мемлекеттеріміздің дипломатиялық байланыс орнатқанына 25 жыл толуын атап өткелі отырмыз. Мажарстан Қазақстан тәуелсіздігін алғаш мойындаған елдің бірі. Иә, бізді түбі түркілік туысқандық жақындастыра түседі. Жаңа ғана сіз дұрыс атап өттіңіз. Қазіргі экономикалық байланыстың арғы жағында бауырластыққа негізделген жақындық жатыр. Оны өзім де мұнда сезінем. Мұнда Қазақстанда барлығы да біз туыс халық екенімізді біледі, әрі құрметтейді. Өзіңіз білесіз, мажарлар Еуропадағы жалғыз көшпелі ұлт. Біз қазіргі Мажарстанның аумағын 1000 жыл уақыт бұрын шамасында ат үстінде жүріп иеленген едік. Және неге біз дәл сол жерге аялдадық дегенде, оның себебі біреу. Қазіргі территориямыз ұлы Евразияның ең батыс тұсы, әрі қарай дала жоқ. Сондықтан біздің бабаларымыз сол жерге тұрақтауды ұйғарған. Айтпақшы, осы ұлы жолға біз қазіргі Қазақстанның батыс өлкесінен аттанғанбыз. Сондықтан мені Қазақстанға елші болып жіберетінін естігенде өте қатты қуандым. Өйткені білесіз бе, біз мажарлар романтиктеріміз. Мәселен, біз 1000 жылдар мұқтарында Европаға жеттік қой. Сол кезде ешқандай жақын жандар, туған туыстар болмаған. Өзге ұлттар және олардың тілдерін біз қабылдамағанбыз. Арада біршама уақыт өткенде мажарлар өз туыстарын іздеуге шығысқа қарай шыққан. Многие венгры пошли в поисках своих родственников, предков по направлению на восток. Андраш, мне было весьма приятно увидеть в твоем кабинете шежире казахских ханов. Это было удивительно. Ни у какого посла не видел такого, как в твоем кабинете. Спасибо, мне очень приятно. Дело в том, что, опять-таки, когда я уже готовился к своей работе в Казахстане, я начал читать литературу, я узнал, что нас связывает не просто то, что мы отправились отсюда и оказались там, где мы сейчас есть, а что в Казахстане есть род мадьяр. Қазақстандағы елшілік жұмысыма әзірлік кезінде мен әдебиеттерді ақтара бастадым. Сөйтсем, бізді байланыстырып тұрған нәрсе тек біздің бұл жерден кеткеніміз ғана емес екен. Қазақстанда мажар деген ру бар екен, торғай мажарлары. Сол кітапта мен алғаш рет қазақ шежіресін көрген едім. Сонда түсіндім қазақтың шығу тегінің қайда жатқанын. Сол шежіреде жаңағы ру торғайда бірнеше ғасыр бойы өмір сүріпті. Аты торғай мажарлары. Оның үстіне өзіңіз білесіз, тіпті мажар атты қазақ есімдері де бар. Одан соң бізді тоғыстыратын тағы бір тарих толқыны бар. Қыпшақтар. Моңғол шапқыншылығынан аман қалған қыпшақтар Мажарстанға ауып, сонда 13-ші ғасырда өз мемлекеттілігін құрған. Сол ғасырда біздің королеміз Бела оларды қамқорлығына алған. Қазірге дейін Мажарстанның орталық екі облысы Ұлы Кумания, Кіші Кумания аталады. Сол өңірлерде бізге келіп қосылған қыпшақтардың ұрпақтары тұрады. Олардың саны 250-300 мыңдай болады. Дегенмен олар өз тілдерін ұмытқан.
бірақ өздерінің қыпшақтық ерекшеліктерін сақтап қалған. Бір қызығы, Мажарстандағы 9 министрліктің екеуін түбі қыпшақ екі азамат басқарады. Қазақстан-Мажарстан үкіметаралық комитетінің экономикалық қатыстар жөніндегі сот төрағасы, ұлттық экономика министрі Варго Мырза, мажар қыпшақ одағының төрағасы. Правительственного комитета по экономическому сотрудничеству, это министр национальной экономики, господин Варго, он председатель Венгерского Кыпчакского союза. Так что вот, вот такие вот, у нас вы как раз удачного человека нашли, который имеет корни такие глубокие, как, и сами связаны с нашей страной. Я думаю, что этот человек успешно будет развивать наши взаимоотношения. Әрине, қазіргі уақыттағы заманауи әріптестікке, қарым-қатынасымызға қарай әңгіме басын бұрғым келіп отыр. Очень правильно, таким образом взяли отрезок 1200 лет назад и сразу переходим на это. Ну, потому что в наши дни сотрудничество продолжается. Өйткені, қазір де байланыс нығайып отыр ғой. Біздің елдеріміздің арасындағы қатынасты жоғары бағалар едім. Осыдан бір жыл бұрын президент Нұрсұлтан Назарбаевқа сенім грамотасын тапсырған кезімде ол әр елшімен тілдесті. Сонда ол біздің арамызда ешқандай да мәселе жоқ екенін айтты. Осы ықпалдастықты дамытуымыз керек, ортақ бизнес жасауымыз керек. Делать совместный бизнес. Он избран, наш президент избран лидером. Біздің президентіміз мажар қыпшақ одағының лидері болып сайланды ғой. Ну, какое-то общество вот такое вот. Есть. Правильно, то есть, соответственно, продолжается и в наши дни это сотрудничество. И... Дұрыс айтасыз, осы дәстүрлі сабақтастық жалғасып жатыр. Бір қуанарлығы, экономикалық тұрғыдан да жетістіктеріміз көп. Былтыр көктемде Венгрия премьер-министрінің Қазақстанға іссапары болды. Президент Назарбаевпен келіссөздер нәтижесінде біршама келіссөздерге қол жеткізілді. Біріншіден, ең бірінші нәтиже ол Венгр-Қазақстан қорының құрылуы. Бұл ауыл шаруашылығына тікелей инвестиция салуға мүмкіндік береді. Екі елде 20 миллион доллардан осы қорға құйды. Осы жылдың наурызынан бастап, осы қор жұмысын бастап кетті. Ол жақын арада алғашқы бірлескен жобаларды қаржыландыра бастайды. Надеюсь, в ближайшее время будут профинансированы первые проекты совместные венгерско-казахстанские. Прямые инвестиции? Которые Венгрия вкладывает нашу... Одан бөлек тікелей инвестицияларды айтуымыз керек. Венгрия біздің экономикамызға қаржы бөліп отыр. Бұл дегеніміз сіздің еуропалық бизнестің Қазақстанда орнығы бастығанын көрінісі ғой. Енді қазақстандық бизнесмендер үшін Венгрияда қандай жағдай жасалған айтып беріңізші? Условиях работы для казахстанского бизнеса в Венгрии. По европейским меркам размеры нашей страны не особо велики. Европалық өлшем бойынша біздің елдің аумағы өте үлкен емес. Оған қарамастан, өткен жылдардың қорытындысы бойынша Мажарстан Қазақстанға 130 миллион доллар тікелей инвестиция салды. Біздің территориямызды есептегенде бұл да жаман көрсеткіш емес. Бұл дегеніңіз біздің бизнесмендер Қазақстан экономикасын үлкен перспективалы деп бағалайтынын көрсетеді. Біздің инвесторларға қолайлы бизнестік инвестициялық климат жасалған. Сондықтан сіздердің экономикалық жетістіктеріңізге таң қаламын. Поэтому я просто поражен вашим результатом. Андрош, вот ты действительно похож на такого великого кипчака с голубыми глазами, такой, говорится, двухметрового роста. Андрош, сіз шынында да баяғы қыпшақтарға ұқсайсыз. Көк көз, 2 метрлік бойыңыз бар. Біздің елге елші болып келгеніңізге бір жыл болып қалды. Қандай әсер алдыңыз алғашқы келгенде? Біздің дәстүрімізді білесіз, жаңа айтып қалдыңыз, ұстаздарымыз да көп екен. Мы говорим, что у нас есть общие корни. Что-то может быть такое есть у вас в Венгрии, похожее на казахские традиции. Вот в этом плане коротко скажите, пожалуйста, вас вот первые впечатления от нашей страны. Спасибо. Ну, я бы хотел подчеркнуть, может, две самые важные для меня вещи. Во-первых, казахское гостеприимство. Мені бейжай қалдыра қоймайтын екі үлкен мәселен атап өтередім. Ең бірінші, ол қазақ қонақ жайлылық. Мен таңғаламын, қазақ дастарханынан ертерек тұрып кете алмайсыз. Еттің өзі, тамақ ішіп араласып, құрыласып отыруды меңзейтін секілді. Екіншіден, қазақтардың кішіпейілділігі, көркем мінезділігі. Мысал айтайын, басқа елшіліктегі бір танысым, қыстың күні Астананың саршұнақ аязын сезінгісі келіп, сыртқа шығады. Минус 30 градус. Бірақ ол аязды сезіне алмаған. Себебі көшедегі әр көлік тоқтап, оны көлікке отыруға шақыра берген. Тоңып, үсіп кетпесін деген қамқорлық еді бұл. Ешкім олардан тоқтауды өтінбеген. Тағы бір бізді байланыстырып отырған нәрсе бар. Ол еркіндік сүйгіштік. Венгр халқы да өз азаттығы үшін күрескен сан ғасыр бойы. 1073 жылға, 1848, сосын 59 жылғы төңкерістер олар тәуелсіздікті сақтауға деген ұмтылыс еді.
осындай ұқсастықты Қазақстанның тарихынан да көрем. Біздің ортақ менталитетіміз де осында жатыр. Бұл маған қатты ұнады. Так вот, это же вижу и по истории Казахстана, и в менталитете казахов. Вот это мне больше всего понравилось, и я надеюсь, я не обидел вас тем, что сравнил ваши стремления к свободе с вашими. Понимаете, очень интересные взгляды, и вы действительно, говорится, заметили наши национальные особенности, что мы тоже, говорится, как венгры, любим хорошо покушать. Да. Сіз біздің ұлттық ерекшеліктерімізді байқапсыз, бізде арасында да шаршынақ аяз бар. Енді басқа әңгіме. Жалпы венгерлер мемлекеттігін ежелден алды. Біз 550 жылдықты жақында атап өттік. Тәуелсіздікті армандағанымызға Қазақстан көп болған еді. Енді 25 жылдықты атап өтеміз. Жалпы болса туысқан елге қандай құттықтауыңыз бар? Там 550 лет в этот год независимости, 20-й юбилейной независимости нашего государства. Ну, во-первых, хотел бы искренне поздравить всех вас с 25-летием. 25 лет – это все-таки четверть века. Біріншіден, мен барлығыңызды тәуелсіздіктің 25 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. 25 жыл қалай дегенмен де ғасырдың бір ширегі ғой. Бұндай кезеңнің бір ерекшелігі осы уақытта туған буын есейіп қана қоймайды. Олар тәуелсіздікке дейінгі уақытты білмейді. Олар ел тұтқасын ұстаған сәтте тәуелсіз ел болуды заңдылық деп біледі. Олардың бойында азаттық болады. Жаңа буын осы уақытта жеткен жетістікті жалғастырады. Сондықтан мен өткен 25 жылда жеткен жетістіктердің жалғаса бергенін тілеймін. Поэтому я пожелал бы одно таких же дальнейших успехов, так держать, как за прошедшие 25 лет. Хотелось бы знать, кроме работы, чем вы? Жұмыстан басқа сізде қандай да бір хобби бар ма? Мысалы, қалай тынығасыз? Или какие у вас есть увлечения? Пожалуйста, остановитесь на этих моментах тоже, говорится, коротко, если это можно. Ну, в первом году своей работы свободного времени особо не было, но сейчас вот со второго года я планирую возобновить мое и семейное хобби, это у нас плавание. Жұмысымның алғашқы жылында аса бос уақытым бола қоймады. Енді отбасымыздың хоббиі жүзуді бастасақ деп жүрміз. Мажарлар спортқа жақын халық. Олимпиадалық ойындарды көрдіңіз. Бассейнде малтып жүріп ойыңыз тынығады, денеңіз шынығады. Сол сәтте ойланып та үлгересіз. Демаласыз. Бұл спорт қана емес, менталды тынығу. То есть вы когда плаваете, вы думаете. Это не только спорт, но и такое ментальное развлечение. Скажите коротко. Енді өзіңіздің қызметтік карьераңыз туралы айтып беріңізші. Осындай лауазымға қалай қол жеткіздіңіз? Уровня посла своей страны. Ну, изначально по своей, так сказать, изначальной профессии я юрист. Окончил Будапештский университет, юридический факультет университета Будапешта. Жалпы, мен заңгермін. Будапешт университетін бітіргенмін. Белгілі бір уақытта адвокаттық контораларда жұмыс істедім. Жеке мемлекеттік компанияларда заңгер кеңесші болдым. Кейін мемлекеттік қызметке келдім. Елдің сыртындағы венгерлер диаспорасымен жұмыс істейтін қорды басқардым. Жалпы мажарлардың саны 10 миллион шамасында. Шекара сыртында 5 миллиондай мажарлар бар. Сосын көп жыл бойы европалық қорды басқардым. Себебі Венгрия 2004 жылы европалық одаққа кірді. Трансшекаралық ықпалдастықпен айналыстым. Бұған көршілеріміз Украина, Словакия, Румыния кіреді. Халықаралық аренада тәжірибе жинадым. Кейін Мәскеудегі елшіліктің кеңесшісі етіп тағайындады. Сонда 4 жыл жұмыс атқардым. Сосын Қазақстанға елші етіп жіберді. Мен осы уақытта екі елдің арасындағы байланысты нығайтам деп ойлаймын. Мне выпала честь, меня назначили представителем нашей страны в Казахстане. И я прикладываю все свои усилия к тому, чтобы поспособствовать дальнейшему развитию наших отношений. Надеюсь, что будет результат. Вы за это время... Осы уақыт аралығында Қазақстанның қандай да бір өңірлерінде болдыңыз ба? Астанадан басқа. Ну, конечно, конечно. В первые же выходные я уже был в Бурабае. Очень мне понравилась ваша казахстанская Швейцария. Әрине, алғашқы демалысымда Бурабайға бардым. Қазақстанның Швейцариясы деп тегін айтпайды екен. Өте қатты ұнады. Сосын менің есімде қатты қалған сапар Қызылорда облысына жасалды. Облыс әкімі мені ежелгі Сығанақ қаласының орнына баруыма мүмкіндік берді. Сығанақ қыпшақтардың астанасы болған ғой. Бұл жерге баруды армандап жүрген едім. Так что эта мечта сразу же осуществилась, по сути, в первые месяцы своего пребывания. И действительно был очень-очень положительно. Ну, вы, говорится, удачно попадаете в те места, которые вы мечтаете попасть, и попадаете туда.
Ну что ж, большое вам спасибо. Құрметті елші мырза, сізге үлкен рахмет, сұхбат бергеніңіз үшін. Интересных местах. Спасибо большое. Рахмет. Вам большое спасибо.